Бүгін Петропавлда ерекше интеллектуалдық ойын өтті. Шараның тақырыбы Ұлы Отан соғысы туралы. Тарихтың тереңінен қойылған сұрақтарға аға буын өкілдері мен жастар жағы алма кезек жауап беріп, сайысқа түсті. Назовите битву, которая завершилась 23 августа 1943 года взятием советскими войсками Харькова. Курская битва. Міне интеллектуалдық ойынға қатысуға ниет білдіргендерге осысында викториналық сұрақтар дайындалған. Ал бүгінгі тапқырлардың сайысындағы сауалдар тек қана Ұлы Отан соғысы тақырыбын қамтыған. Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің студенті Аслан Қайыров Жас Отан жастар қанаты командасының намысын қорғауда. Тарихшы мамандығының қыр-сырын меңгеріп жүрген жас білгірлердің додасына мықтап дайындалыпты. Осы сайысқа біз дайындығымыз жоғары, тобымызда 5 адам бар. Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлеріміз бізді бағалайды. Және де осы сайысқа бірнеше топ қатысып отыр. Енді осы сайыста, интеллектуалды ойында біз жеңіске жетеміз деген үміттемін. Жалпы бүгінгі интеллектуалды байқауда 4 құрама өзара мықтыны анықтамақ. 20 үміткерге 3 кезеңнен сүрінбей өту қажет. Былтырда біз осы жерде ардагерлер кеңесін ұйымдастырып, жастармен кездесу өткіздік. Бұл тек қана биылғы тоқтап қалатын іс-шара емес. Жылдан жылға біз іс-шарамызды өткізе береміз. Басты мақсатымыз осы тарихты, өткен тарихты қазіргі жастарға бойына сіңіру және де сол тарихтан өздеріне бір керекті мағлұмат алу. Сондай-ақ интеллектуалдық ойынға жиылған жұртшылық назарына Ұлы ерлік мәңгілік атты кітаптар көрмесі ұсынылды. Тоғжан Ақмағамбетова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.